Жетісу облысында қант қызылшасы жаңбырлатып, суару арқылы өсіріле бастады. Тың тәсілді алғаш болып, Кербұлақ ауданының шаруалары қолға алды. Былтыр олар су шашатын техниканы сынақтан өткізіп, 200 гектарға тәтті түбір сепкен. Тиімділігіне көз жеткізіп, биыл егістік көлемін 2 есе ұлғайтты. Мына бригадамыздың ұзындығы 300 метр. Бір айланып шыққан, суарып шыққанымызда бұл 32 гектар жер суарып шығады. Шаруашылықта жаңбырлатып су шашатын 18 құрылғы бар. Соның көмегімен Ғазиз Әсенбаев 420 гектарға егілген қант қызылшасын суарып отыр. Тіршілік нәрі біркелкі әрі уақытылы берілген соң тәтті түбір түйін тастап, көлемі де ұлғайып келеді дейді ол. Жаңбырлатып суару деген бұл жапырағы мен өнімнің қызылшаның табына барып түседі. Сол арқылы бұл өнімді жақсы береді, суды өзіне жақсы алады. Қазірдің өзінде мінекей 2 килограмм, күзге дейін 7-8 килограмм береді, 6 килограмм береді. Сонда гектарына 80 тоннадан аламыз ба деп отыр. Арқарыл тауының етегіндегі тәлімді жерге осыған дейін арпа мен бидай ғана егілген. Шаруалар жауын шашынды жылдары ғана мол өнім алатын. Жаңбырлатып суару технологиясы ауа райына алаңдамай, қалаған дақылды өсіруге мүмкіндік берді. Тыңнан түрен салып, қант қызылшасын сепкен еңбеккерлердің ісі өзгелерге үлгі болып отыр. Қазір шаруалар фрегаттардың десінде тиімділігін көріп, бағалап, ниет білдірушілер көп болып отыр. Қазіргі таңда Алма шаруа қожалығы 2 фрегат алды. Қазір осы алқапта 18 фрегат орнатылып тұр. Жалпы Кербұлақ ауданы бойынша 700 гектар жоспар болған қызылша егу, ол егілді. Негізгі өнім жақсы шығып отыр. Түбірдің өзінде 700-800 грамм бар. Ауыл шаруашылық дақылдарын өсіру үшін жаңа технологияны сатып алған шаруаларға мемлекет арнайы көмек қарастырған. Облыс бойынша 8-9 мың гектар жерде қолданылады озық технология. Және мысалы мемлекет тарапынан осы технология қолданған шаруашылықтарға 50% субсидия төленеді. Мысалы, бір жаңбырлатқышты сатып алса, соның 50%-ын мемлекет өтейді. Сонымен қатар, биыл қант қызылша өсірушілерге субсидияда көлемі ұлғайтылып, жалпы бағасы 40 теңге килограммына құрайды. Жетісу облысында 8,5 мың гектарға тәтті түбір себілді. Одан биыл 77 мың тонна қант өндірілмек. Ал өңірдегі заманауи құрылғылар қолданылатын егістік алқап көлемін 10 мың гектарға жеткізу жоспарланып отыр. Шыңғыс Қалиден, Олжас Байбосынов, Хабар 24. Жетісу облысынан.